Елімізде маусымның үшінші жексенбісі медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып өтіледі. Биыл атаулы күн 18 маусымға келіп түсті. Жыл сайын денсаулық сақтау саласындағы үздік қызметкерлер облыс әкімінің жүлдесін иеленеді. Ағымдағы жылы үміткерлер тізімінде онкогинеколог маман Қанағат Жұмақаева да бар. Қанағат Дәулетхан қызы Жұмақаева еңбек жолын 1989 жылы Қарағанды медицина институтын аяқтағаннан кейін Никольск қаласының перзентханасында бастады. 1998 жылдан бастап облыстық онкологиялық диспансерде онколог маманы болып қызмет атқарды. Ал 2011 жылы онкологиялық бөлім меңгерушісі болды. Бүгінгі күні Қанағат Дәулетхан қызы біліктілігі жоғары, тәжірибелі онколог маманы, сонымен қатар медицина ғылымдарының докторы. Қанағат еліміздегі және де шетелдердегі оқу ордаларында әрдайым өзінің біліктілігін арттырып отырады. 2015 жылы Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасының құрмет грамотасымен де марапатталды. Әріптестері медицина маманына еңбекқор, ізденімпаз, білікті қызметкер деп мінездеме береді. Қанағат Дәулетхан қызы онкологиялық науқастарды емдейтін түрлі әдіс тәсілдерді біледі. Әркез өзінің науқастарына ұқыптылықпен қарағандығының арқасында үнемі құрмет мәртебесіне ие болып жүреді. Ал әріптестері болса, Қанағаттың берген кеңесін тыңдап үнемі құлақ асады. Жалпы бір сөзбен айтқанда, Қанағат Дәулетхан қызы Жұмақаева қаншама адамды ажалдан құтқарып, медицина саласына еңбек сіңірген тәжірибелі маман.